Бишкекте өткен дзюдодан Азия чемпионатында шымкенттік спортшы қола жүлде жеңіп алды. Әйелдер арасында 57 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде сынға түскен Сивара Нышанбаева 3-ші орынға ие болды. Келесіміз қола жүлдеге Таласта Жаңа Зеландия спортшы Джустин Бишопты жеңді. Бұл салмақта қытайлық Тонг Жуан Ли топ жарса, Джису Ким күміс жүлдеге ие болды. Ал өзбекстандық Нулифар Ермағанбетова жарыстың 2-ші қоласын иеленді. Айта кетейік, қырғыз елінің астанасында 30 елден 215 татами шебері күш сынасты.